әлемі бағдарламасының кезекті қонағы, Семья психологиялық орталығының практик психологы, оңалту орталығының психолог маманы Байбасарова Әсем Амангелді қызымен болатын әдемі әңгімені назарларыңызға ұсынбақпыз. Және бағдарлама жүргізушісі сіздермен бірге мен, Гүлім Заманбек қызы. Ешқашан асықпау керек. Мен анама бір көрші тәтені жамандадым. Бастауышсың, мұғалімі болар едім. Құрметті Әсем ханым, алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз, осы уақытқа дейін қандай қызметтер атқардыңыз, қандай жетістіктерге жеттіңіз, сол жайында айтып өтсеңіз. Саламатсыз ба? Ең бірінші мен 95 жылы осы Семейдің Шәкәрім атындағы университетін бітірдім. Енді ол кезде Крупская атындағы болатын. Педагогика, психология дошкольного, ПБД деген, яғни балалардың психологиясынан бастадым деп айтқым келеді. Оқу бітіргеннен әрине ауылға кеттік, ауылда тұрмысқа шығып, сол 95 жылы ең бірінші мектептен бастадым. Ақтанберді, Таскескеннің Ақтанберді мектебінен. Яғни даярлық сыныбын дайындайтын тәрбиеші ретінде бастадым. Сонда 10 жыл қызмет еттім сол мектепте. Сол кезде мен өзім қазір кейіннен ойлаймын, сол кездегі менің директорым Сәуле отчествосын ұмытып қалдым ол кісінің. Соны сол кісі айтқан: Әсем, саған оқу керек, саған ары қарай даму керек деп. Сол кезде мен ойлаймын, сол кісі менен сол кезде бір нәрсе көрген шығар деп. Соны неге олай айтты екен деп. Бірақ шынымен де мен кейіннен ұқтым, адамды, яғни өзінің қалаған мақсатына жеткізетін ол білім екен. Мен ары қарай тағы да білім алдым. Екінші диплом психологияны оқыдым. Бірақ та мен мектепте осы қалаға келгенде 2006 жылы ауылдан көшіп келдік біз. Сонда жаңа даярлық тобының мұғалімі болып жұмыс жасадым. Одан кейін 2009 жылы психология мектептің психологы ретінде жұмыс атқардым. Мен осылай ақырындап келдім деп айтқым келеді. Ақырындап, асықпай осы өмірдің әрбір өзімнен алған солардың барлығы маған тәжірибе ретінде, қазір мен қарап отырсам, барлығы тәжірибе ретінде. Мектепте психолог болып істеп жүрген кезде 2014 жылы Астанада отбасылық тәрбиелеу институты деген бар. Сонда Қазақстан психологтарын оқыту керек болды, шетелдің психологтар кеп. Соған барып, оқып, өзімнің білімімді жетілдіріп, сол кезде мен мектепте жай ғана психолог болып жүрген, сол кезде ұқтым психологияның қаншалықты маңызды екенін. Әрбір адамға, баладан бастап үлкен адамға дейін өте маңызды екенін. Ол қарым-қатынаста болсын, ол бала отбасында болсын, ол жаңағы жұмыста болсын деген сияқты. Сондықтан осы менің миссиям екенін ұқтым деп айтқым келеді. Соны тереңдеп оқып, ары қарай өзіммен дамытып жұмыс жасай бастадым. Яғни білімімді ары қарай шыңдадым. Астанадан Айнұр психолог ұстазым бар менің. Сол кісіден тағы да қосымша білім алдым. Одан кейін 2015 жылы мен жеке өзім сол ұстаздарымның арқасында деп айтқым келеді. Жеке өзімнің осы кеңес беру психологиялық, менің бұл кабинетімнің аты Семья психологиялық кеңес беру орталығы. Сол Астанадағы Айнұр ұстазымның как филиал ретінде ең басында ашқан болатынбыз. Сол кісінің нұсқауымен қалай кеңес беру керек, жаңағы шетелдің психологтарын алған біліміміз бар, адамдармен қалай консультация жасау керек, қалай білім беру керек. Осының барлығын білімнің арқасында келдім деп айтқым келеді. Мен өзімнің тыңдармандарыма да, оқырмандарыма да айтам, ешқашан асықпау керек. Сабырлықпен біліміңізді әр нәрсе өз уақытымен. Сізде алдыңызда қандай да бір мақсат тұрса, қандай да сізге Алла тағала өзінің жолын керек адамдармен жолықтырып, сол орынға әкеледі деп ойлаймын. Мен мектепте психолог болып істеп жүрген кезде психологиядан осы қала бойынша жарыс болды. Енді сол кезде эссе жазу керек болды, сіздің таңдаған сүйікті мамандығыңыз деген.
сол кезде менде ой келді, бұл мамандыққа, психолог болуға мен қалай келдім деген, сол кезде менде ой туындады да. Сол эссені маған ойланып, сол кездегі маған ең бірінші келген ойым, бала кезімде маған анам екеуміздің ауылда анамның қолынан ұстап кетіп бара жатқан кезім есіме түсті. Сонда анам маған айтқан болатын. Мен анама бір көрші тәтені жамандадым. Сол кісі сөйткенде бүйтіп қойды деп. Сол кезде анам айтты, ешқашан ешкімді жамандаушы болма. Қандай жаман адам болса да оның жақсылығы болады деп. Мен ойладым, сол эссемде жазған болатын. Мен сол кезден бастап мен санама анамның құйған сол сөзі адамдарды жақсы көру. Адамдар қандай бар, сол күйінше бағалау, оған махаббатты беру, қабылдай білу. Сол психология маған солай алып келді деп өзім ойлаймын. Өйткені бұл мамандық өте үлкен махаббатты талап етеді. Маған келеді әр түрлі көңіл күймен, әр түрлі жағдаймен. Оларға керегі жылулық, махаббат, олардың көңіл күйін жақсы жаққа бұру, өмірге деген, өзіне деген махаббатты орнату ғой. Ал соны мен санама құйған анам деп ойлаймын біріншіден. Сол кезде мен психологияға адамдарды жақсы көру арқылы келдім деп сол эссені жазған болатын. Нәтижесі де жақсы болды. Нәтижесі де керемет болды. Бірінші орын алдым сол кезде деп қояйыншы, ол мектепте істеп жүрген кезде ғой. Мен айтқым келеді, осылай ақырындап, еңбектену арқасында сол мақсатқа жету үшін білім керек деп айтқым келеді. Ол қай салада болмасын, сіз егер жақсы маман болсаңыз, сол біліміңізді жетілдіріп, сол маманның мықтысы болсаңыз, сізде әрқашанда сұраныста болады деп айтқым келеді. Сондықтан білім алу керек, еңбектену керек, еңбектің сол кезде нәтижесін көруге болады. Солай жетістікке де жетуге болады деп айтқым келеді. Ал енді сіздің балалық шағыңызда бір әттеген-ай деген тұстарыңыз болды ма? Жалпы айтқанда ең өкінішті кездер деп айтады ғой, есте қалатындай сондай сәттер болды. Балалық шағымда керісінше мен алғысым шексіз деп айтқым келеді. Оны мен Аллаға шүкір, қазір анам да тірі, анама да айтамын. Әкем мен анамның берген махаббаты, мен ылғи айтамын, әкемнің берген махаббаты маған осы өмірдегі әртүрлі көрген қиындықтарымды жеңуге өте үлкен көмегі тиді деп. Қандай жаңа қиыншылықтарда әртүрлі мәселелер болған кезде де сол негізі жеңетін махаббат қой. Сол махаббатпен мен осы өмірге шексіз махаббатпен соның барлығын жеңіп, өзімнің осы жетіскен жетістіктерім соның арқасында деп білемін. Керісінше менде ешқандай өкініш жоқ. Керісінше балалық шағымды ойлағанда керемет бір жүрегіммен махаббат пен алғыс сезімі, қуанышқа кенелемін. Өйткені сеземін, әлі күнге дейін әкемнің де махаббатын, анамның да бізге берген махаббаты, еркіндігі, қолдауы, сенімі менің жүрегімде. Сондықтан ешқашан да ештеңеге өкінген емеспін. Бала кезімде де ондай сәттер болған жоқ. Біз өте махаббатпен өсірген, анамыз да, әкеміз де. Әкеміз қайтыс болған кезде үлкен кісілер жоқтау айтады ғой, сол кезде сол анамның сөзі есімде қалып қапты. Қыздарының басынан құс ұшырмайтын деп. Сол кезде сол сөз шынымен де солай. Біздің басымыздан құс ұшырмай, махаббатпен. Сондықтан тек қана алғыс, тек қана махаббат айтамын балалық шағым үшін ата-анама. Егер де сіз өзіңіз психолог маман болмасаңыз, басқа қандай саланың басқасында жүрер едіңіз? Өзіңіз бір сәтке елестетіп көрдіңіз бе осындай жағдайда? Менің қызым айтпақшы, қызым қалжыңдайды ғой, мама сен егер психолог болмасаң, сен повар болар едің деп. Өйткені тамақты дәмді жасаймын ғой деп қояйыншы. Өзімді бір мақтап қояйыншы. Енді ол сырт көз сыншы ғой. Яғни балаларымның айтқан, мама сен егер психолог болмасаң, повар болсаң, қалай дәмді жасайсың тамақты деп. Негізі шынымен де ас үйде тамақ, бос уақытым болса тамақ жасағанды өте жақсы көремін, дәмді. Енді жас кезімізде барлығын түрлі пысырды ғой, қазір кішкене жұмыс басты болғаннан кейін онша қолымыз тие бермейді, дегенмен де енді тырысамыз. Бірақ мен ойлаймын, егер сол кезде мен білімімді шыңдамаған кезде, сол мұғалім болып, сол өйткені мен балаларды шынымен жақсы көремін, бастауыш сынып мұғалімі болар едім деп ойлаймын. Өйткені балаларға жол көрсетіп, балаға тәрбие беріп, оларға махаббат беріп бір нәрсені үйреткен маған өте ұнайды. Даже балалар осы жерге келген кезде ата-аналар да таң қалады.
басқа жерге былай кірмейтін. Сізге мен айтамын, бала деген өте сезімтал ғой. Ол сіздің шын пейіліңізбен жақсы көріп бір нәрсені үйретіп жатқаныңыз, көрсетіп жатқаныңыз, ол бала деген сезеді барлығын. Сондықтан осы жерге келгісі келіп тұрады. Сізге неге үйретіп, сондықтан мен балаларды жақсы көргендіктен мен ойлаймын, бастауышсың мұғалімі болар едім. Ал енді келесі сұрағымыз, сізге келген жаңағы келушілеріңіз көбінесе қандай сұрақтармен келеді? Яғни мен маған келуші клиенттар деп айтайын, иә. Маған көп жағдайда әрине отбасы жағдайына байланысты, иә. Әйел адамдар ажырасуға шақ қалған кезде, міне ажырасқалы жатырмыз, мен шыдамым таусылды, болды деген кезде келеді. Болған кезде. Одан кейін жасөспірімдер көп келеді. Жасөспірімдерді ата-аналар басқара алмаған кезде, иә, бала суицидқа дейін барған кезге дейін келеді. Міне осындайлар көп. Мен осы тарапынан ата-аналарға да айтқым келеді. Баланың жүйке жүйесі бұл енді туылғаннан бастап қалыптасқан кезде ата-ананың да көп негізінде қандай да бір себептері бар, яғни баланың психикасының мықты болуына. Өйткені ата-ана көбінесе жұмыс барысымен жүріп, баланың көңіл бөлмеу, оған уақыт бөлмеу деген сияқты. Мынандай жақында менде болған, баланы енді 3 баласы болғаннан кейін баланы тіпті далаға серуенге шығаруға да ата-ананың уақыты болмағандықтан 2 егіз баласын бір бөлмеге қамап өсірген. Одан кейін ол жерде бала бақшаға баратын кезде баланы не істейді, басқара алмайды. Өйткені бала сондай қысылып, ана жерде өз ата-анасы айтып тұр, қысылғаны соншалық сыртқа шыққанда олар ойына келгенін істейді. Яғни өздерінің эмоцияларын шығара алмай қалды ғой ол бала. Сол эмоцияларын шығару үшін анаған да тиіседі, мынаған да тиіседі. Енді одан кейін оны ешқандай, мысалы, бала бақша алмайды, одан даярлыққа бару керек болды. Ешқандай даярлық мектептері қайта-қайта звондап қабылдамай, міне ата-ананың сол кезде барып, яғни бұрынғы қателіктері есіне түсіп жатады. Тағы да айтқым келеді, мынандай навязчивый әрекеттер деген болады. Навязчивый әрекеттер деген ол не? Баланың саусағын соруы, ернін тістелеуі, энурез, энкапрез, осындай әртүрлі, бірақ ата-ана көбінесе осыған мән бермей қалады да, ол нені білдіреді? Ол деген, яғни бала бұл әрекеттері, бұл сана тұрғысында бала басқара алмайтын іс әрекеттер. Яғни ішкі эмоциясын сыртқа шығара алмағандықтан бала осы жағдайды қайта-қайта қайталай береді. Яғни бұл уақытта ата-ана осыған да мән беру керек. Өйткені маған мысалы бірнеше мен тәжірибемде болды, 15-16 жасқа келгенше бала қолын сорады, қолын сорып келген. Ал сол еңнің аяғы, бұның барын айтып отырған, неврозға апарады. Яғни баланың ішкі эмоциясы жаңағы сыртқа шықпағаннан кейін, ата-ана оған көңіл бөлмегеннен кейін, дәп осы, мысалы, мені клиенткам 16 жастағы, суицидқа дейін өзі айтады, мен суицид жасайын ба деп ойладым да, жоқ, психологқа барып көрейінші, ол менің ойымды өзгертер ме екен деген айтып, анама айттым деді, мен психологқа апаршы деп. Сол кезде оның бұрынғы өткендерінің барлығын, ол маған ашылып, жаңағы барлығын айтқан кезде тек қана кінәлайды ата-анасын. Әкесі мүлде сөйлеспейді. Әйтеуір өсіп жатыр ма, тамағын тауып беріп жатырмыз ба, болды. Әкем баланың айтқан енді, әкем бар, но тот момент әкем жоқ сияқты дейді. Яғни қарым-қатынас жоқ дегенді білдіреді бұл, байланыс жоқ шыққандай. И анасы, бизнестегі адамдар, анасы таңертеңнен кешке дейін жұмыстада, и ол тоже тамақ тоқ, әйтеуір бар, отыр, барма бар. Ал ішкі жан дүниесінде не болып жатыр? Ол баламен қарым-қатынаста қай сөздерді, мысалы, немесе басқа жақын адамдармен араласқан қай сөздерді артық айтып қойды, ол балаға психикасына әсер етіп жатыр ма, ол баланың өзінің жеке шекарасына кіріп кетті ме? Бізге ата-анаға да білім керек негізі. Осы жағынан баланың психологиясын оқып, біліп, осы жағынан да ата-ана да білімді болу керек.
оның ең аяғы осындай жағдайға дейін бармау үшін. Одан кейін мына бір тақырыпты да айтқым келеді, буллинг тақырыбында. Осы жайында да маған жасөспірімдер жиі келеді. Яғни өткенде бір жасөспірім жағдайын айтайын, басқа ата-аналарға да сабақ болсын деймін. Яғни ол 8-ші сынып оқиды, ол қыз бала. 1-ші сыныптан бастап оның сыныптастағы ұлдары оған яғни әртүрлі мазақтаудың түрлері, оған жиіркенішті қарап деген сияқты, әртүрлі жағымсыз сөздер айтып, боқтап, сен сондай. Ол қыз баланың тек қана кінәсі бойы ұзын болған. Басқалары бойлары кішкентай, бойы енді жылдам өскен. Сонысына ол ыңғайсызданып, тіпті бүкірейіп жүріп қалған ғой ол қыз бала. Өзі де айтып отыр, ана баланың түпкі санасына құйып тастаған, сонда ты уродка деген. Өзін бағаламайды, өзін жақсы көрмейді. Шынымен де өзін бір уродка сияқты сезінеді. Сонда 8-ші сыныпқа келген қыз бала, мен оның ата-анасымен де сөйлестім. Сонда анасы айтады, 1-ші класста ғана бір разборкаға барған, 8-ші классқа дейін одан кейін білмеген. Бала айтпаған, сондай қорлықты көріп жүргенін ата-анасына, яғни неге айтпайды? Яғни балада ата-анаға деген сенім жоқ. Егер бала ата-анасымен қарым-қатынасы жақсы болса, байланыс жоқ, ішкі жағдайын барлығын сыртқа шығарып айта білетін болса, ол ата-анаға соның барлығын айтар еді. Сол мәселе баяғыда шешіледі. Ал бала неге дейін барған? Буллинг жасаған бала суицидқа дейін барған, өзіне қол жұмсағысы келген. Ең қорқыныштысы айтайын ба, мысалы, теракт болып жатыр ғой, Казанда да болды. Соларды зерттегенде, сол балаларды мысалы жасаған психологиясында, оларды сол мектепте оларды не істеген, обижать еткен басқа қыз. Соны кек алу үшін жасаған. Мысалы, бұл балада да сондай ой болған. Мен бұлардан кек аламын. Өзінің планы болған. Барлығын автоматты, мысалы, жаңағы саналы түрде жоспарлаған. Бұл сонда бұл баланың психологиясы қаншалықты бұзылған туралы осы жерде көруге болады. Яғни бала қазір ол бала ата-анасына ешқандай көмек болмағаннан кейін былай ата-анасымен қарым-қатынасы жаман емес, бай қарасаңыз, бірақ бала дегенмен де жылулықты, қарым-қатынасты араласты, өзінің сыныптастарымен де емес, ата-анасымен де емес, мына әртүрлі сайт арқылы басқа жақтағы танымайтын адамдармен маған сөйлескен легче дейді, жеңіл, солармен жақсы сөйлесем дейді. Өйткені оны көрмейді ғой. Өйткені ол өзін сондай уродка санайды, сөйтіп оның түпкі санасына құйып тастаған соншалық ол мен сондаймын, мен мынандаймын. Ол бала кішкене тілінде де не бар да, соның барлығын өзіне минус санайды бала. Ал бұл көрініс ба, суицид жаңағыдай жаман ойларға дейін баланы әкелген. Яғни өзіне ғана қауіп төніп тұрған жоқ. Бұл жерде қараңызшы, егер бұл өте қиын нәрсе, бұл яғни өзінің сыныптастағы басқа адамдарға да қауіп төніп тұр дегенді білдіреді. Яғни түпкі жағында айналып келгенде не бұның? Яғни баланы ата-ана танып білмейді деп айтқым келеді. Ал бала іздейді сонда өзіне көмекті жаңағы танымайтын басқа телефондағы әртүрлі экранның ар жағынан. Яғни балаға не жетіспейді, внимание жетіспейді, қолдау жетіспейді. Сондықтан қымбатты ата-аналарға да айтқым келеді осы жағынан. Мен бұл теманы өзімнің парақшамда да ылғи қозғап айтам. Мен парақшам психолог Әсем. Негізі осыған сұрақтарын қойса ата-аналар болады, жүгінсе болады. Сондықтан осы бала деген біздің болашағымыз ғой, олардың саналы, психикалық дені сау болып өсу үшін отбасының рөлі өте үлкен деп айтқым келеді. Өте үлкен. Өйткені баланы өзі негізгі екі құралы бар деп айтар едім тәрбиелеудің. Біріншісі үлгі арқылы, екіншісі сөз арқылы. Сөз арқылы деген не? Балаға қолдау, балаға сену. Бұл жерде гиперопека емес, әшейін еркелетіп, сенің айтқан барлығы болады емес. Балаға өзінің арнайы тәртіп арқылы, бірақ бала сену керек, ішкі сенім болу керек. Мен не айтсам да, мысалы, даже бала суицидті не үшін барады? Өйткені ішіндегісін айта алмағаннан кейін, ол немесе жасөспірімдер көбінесе демонстративті түрде барады. Демонстративті түрде дегеніміз не? Ол маған көңіл бөлші, маған қарашы деген баланың ішкі жан айқайы.
Олар жағында содан өліп кетемін. Ондай ой жоқ, ондай ойламайды, ондай ол аффект кезінде емес қой, ол демонстративно маған көңіл бөлші деген ғани ол сол жағынан. Сондықтан жасөспірімде көп кездесетін суицидтің түрі демонстративті түрде. Ол жаңағы өліп кетемін деп, ол терең ойламайды. Сондықтан балаға жаңағы айттым ғой, тәрбиенің екі құралы үлгі болу, яғни ата-анадан қандай болу керек, үнемі негативте, осы өмірге өкінішпен, ананы жамандап, қоғамды жамандап, солар кінәлі, солай емес, өмірге керісінше сүйіспеншілікпен қарап, өмірде бәрі де мүмкін, еңбектенсе, өмірді жақсы көрсе, жақсы адамдар өмірде бар, шынымен сенің мақсаттарың орындалады, егер сен соған қарай талпынсаң деп, балаға сенім арту керек, жүрегіне махаббатты, өзінде ол махаббат жоқ болса, егер ата-анада, ол балаға қайдан махаббатты құяды. Сондықтан шексіз махаббатпен өмірге қарап, соны да балаға... Сөз бар ғой, баланы тәрбиелеу үшін ата-ананың өзі бірінші сол тәрбиені қабылдау керек. Сол нәрсе, үлгі сөз арқылы. Басқа артық ештеңе керек жоқ бала тәрбиесінде. Көбінесе біз енді қоғамға жабамыз, заманға жабамыз, сонда қиын болып кетті деп ашуымызды, жұмысымызды күні бойы шаршап шалдыққан ашуымызды баладан келіп аламыз, соны өз ішкі стрессімізді балаға келіп шығарамыз. Бұл жерде үлкен қателік тағы да ата-анада болып тұр. Бала сәби, бала періште, бала дүниеге әппақ қағаз сияқты болып келеді. Ал сол қоршаған ортадан, отбасынан өзіне сіңіреді, өзіне сол жерден қоғамнан алады. Сондықтан сол берушілер жан-жағындағы бірінші, енді өйткені біз айтамыз ғой, баланың бірінші ұстазы ата-анасы деп. Сондықтан баланың психологиясы отбасында мықты болып орнау керек. Жүйке жүйе деген өте қалыптасу керек. Жүйке жүйе деген өте нәзік нәрсе. Оны бала кезінде жаңа айттым ғой, навязчивый әрекеттер пайда бола бастаса, яғни бұл неліктен пайда болды. Соны анықтап, егер ол үнемі қайталанып қоймай қоятын болса деген сияқты, мысалы саусағын суырып бала қоймай қоятын болса, ол жаңағы мысалы энурезде ауруы не үшін болады? Бала түнде ұйықтағанда не істейді? Расслабленный состояниеда болады. Расслабленный болған соң ол не істейді? Жаңағыдай төсекке жіберіп қояды. Ал яғни күндіз балада не қысыммен жүреді дегенді білдіреді. Қысым, ол қысым қайдан келді? Ол қай уақытта пайда болды? Егер ата-ананың өзі қолынан келмей жатса, маманға жолығу керек, психологқа апару керек. Соны анықтау керек. Ата-ана өзі дер кезінде, не нәрсені дер кезінде. Ой, бізде қазақтарда мынандай бар, ештеңе етпейді. Ол баланың тілі шықпай жатса, ештеңе етпейді, оның әкесінің тілі жай шыққан, ол сөйткен, ол баяғыда солай болған деп біз оған көңіл бөлмей жатамыз. Ал негізінде дер кезінде алдын алса, дер кезінде ата-ана өзінің білімінде сол мәселе бойынша қазір деген ақпарат деген өте көп. Білімде де алуға болады. Өте мықты психологтар курстарды да өткізеді. Мысалы, баланың тәрбиесіне байланысты қандай да психикалық ауырлықтар көріп жатса, сондықтан үнемі сол дамып отыру керек деп айтып отырғанда, сол 21-ші ғасыр бұл өзі рухани даму ғасыр. Сондықтан біз өзімізді дамытып отыруымыз керек. Сол арқылы құр жібермей біз міндетті түрде мәселенің ешқандай шешімі жоқ емес, шешімі міндетті түрде болады. Әрбір диагноздың да жазылмайтын ауру жоқ. Рак ауруында жеңіп жатырмыз ғой психологияның арқасында. Сондықтан шешілмейтін мәселе жоқ. Өзіміз оны солай шешілмейтіндей қалып жасап алуымыз мүмкін. Сондықтан тек қана оны іздену керек, сол бойынша мамандардан, өзі білмей жатса, мамандардан кеңес алу керек деп айтқым келеді. Ал енді Әсем ханым, сіз жалпы өзіңіз маман ретінде өзіңіздің мінез құлқыңызға көңіліңіз тола ма? Және де сіз қандай әйелсіз? Енді күрес қиындау сұрақ екен деймін ба? Мінез құлқыма біз әрқашан адамдар өзімізге көңіліміз толмай жүреді ғой. Дегенмен де мен енді өзіме келген әйел адамға да айтамын, адам өзін бағалау керек деймін. Мен де өзімді бағалаймын. Өзімнің мінез құлқыма көңілім толады, өзімді жақсы көремін. Адам өзіне жақсы көрген кезде, өзінің жүрегінде махаббат болған кезде, ол басқа адамдарды да жақсы көре алады деп түсінемін. Егер адам өзін бағаламайтын болса, өзін жек көретін болса, өзін қабылдай алмайтын болса, ол мына өмірді де қабылдамайды. Өмірден де ол минуссыз деп тұрады, жан-жағындағы адамдардан да минуссыз деп тұрады. Сондықтан осы жағынан енді
шүкір деп айтамын, осы менің өзімнің мамандығыма да байланысты өзімді үнемі өсіру болғандықтан, өзімді үнемі дамытып отырғандықтан да өзімнің минус жағымды көргенде түзетуге, оны қайталамауға тырысамын. Өзімді үнемі тәрбиелеп отырамын деп айтқым келеді. Мен де пендемін, қателесетін кездерімде болады әрине. Сондықтан сол кездерімді өзімнің өтіп кеткен жаңағы кешегі күнімнен қандай да бір дұрыс емес іс-әрекеттерім болса, соны алдағы уақытта қайталамауға тырысып, өзіммен өзім жұмыс жасап жүрген адаммын деп айтқым келеді. Ал енді әйел ретінде, әйел қандай болу керек? Көбінесе мен енді осы жағынан өзімнің келген, көбінесе енді әйел адамдар келеді ғой маған. Соларға мына әйелдің 4 типі болу керек деймін. Осы күні бойы менің өзімнің айтатын әңгімем осы 4 тип болу керек әйел адамда. Яғни ол тип қандай тип? Жаңағы біріншіден әйел хозяйка болу керек, шаруада, мықты үйдің шаруасында жаңа тамақты дәмді пісіріп, үйі таза тұрып деген сияқты, үйдің шаруасында дөңгелете білу керек. Екіншісі, әйел королева, ханшайым рөлінде де болу керек. Ол не өзінің жаңа ухаживать дейміз ғой, өзінің әдемі күтім жасап, өзінің әдемілігінде ұмытпау керек, өзінің әйелдік энергиясын көтеріп, өзінің жақсы көретін ісімен айналысып, өзінің нәзік әйел екенін ұмытпау керек. Көбінесе бізде енді әйелдік энергия 50-50 болып тұрады ғой. Ер адамның энергиясы 50% болса, әйел адамның энергиясы 50%. Біз көбінесе әйелдер ер адамның жаңағы шоқпарын қолына алып, алдыға түсіп жүгіріп, ер адамның энергиясын көбейтіп аламыз, жауапкершіліктің бәрін мойнымызға алып деген сияқты. Біз нәзік әйелде бола білуіміз керек осы жағынан. Одан кейін тағы да бір типі состояние девочки, қыз еркелей білу, жаңағыда бізде қазақта мақал бар ғой, жаман әйел қайдан шығар, қыз кезінде бәрі жақсы деген сөз. Қыз кезімізде қандай еркелей білдік жігітімізге, солай еркелеп сөйлей білу, өзімізді жаңағы шайбау әйел емес, нәзік қыз ретінде ұстай білуіміз керек. Қандай жаста болсақ та. Одан кейін состояние любовницы дейді, яғни бұл да өте маңызды. Жаңағы ер мен әйел қарым-қатынаста тоже өте маңызды нәрсе. Ер адамның көңілін таба білу. Көбінесе енді изменаға да байланысты маған көп жағдайда келіп жатады ғой. Осы жағында мен ылғи да айтатын, осы 4 рөлді де бірдей ұстауға, баланста ұстауға тырысу керек. Біреуін жоғалтып алмау керек. Әйел адамның бойында соның барлығы болу керек. Өйткені осы тағы бір мысал ретінде айтып кетейінші, маған келген, мысалы бір жас келіншек, сұп-сұлу, әп-әдемі жап-жас келіншек. Енді мен өзім туралы айта бергім келмейді, мен сабақ болсын деп басқалар туралы айтқым келіп тұр. Сонда міне ажырас кеткенімізге 6 ай болды деп келді. Сонда енді сөйлесе келе, оның түпкірін зерттей келе, ол кісіде, ол келіншекте 3 қыз бар мысалы. Күйеуі даже басқа әйел алып үйленіп кеткен 6 айдың ішінде. Сонда состояние хозяйкаға кіріп кеткен ғой. Таңертеңнен кешке дейін сол үйдің тамағы, жаңағы ең мына енді басқасын бәрін тізіп айтпай ақ қойын, ең соңғы ісім дейді, әрекеттім, коридордағы аяқ киімдерін бәрін тазалап, орнына қойып, содан кейін өзімді жуынуға шамам келмей, жаңағы шашы май сасыған күй ұйықтап қалам дейді. Ол жерде уже қандай состояние, ешқандай жаңағы королева состояниясында кіре алмаған, любовница состояниясында мүлдем жоқ, тек қана сол девочка состояниясында да жоқ, тек қана сол оның несі болып тұр, яғни ер адамның өзінен не істеп алады, уақытым жоқ, шаршап тұрмын, қойшы, сөйлесуге де шамасы жоқ, только сол хозяйка өзіне көңіл бөлуге де шамасы жоқ. Ол әп-әдемі сұп-сұлу келіншектің жаңағыдай сондай жағдайға дейін жетуі, міне ажырасудың себебі сол ғана болып тұр. Әйел адам өзін ұмытпау керек, өзін бағалап, өзіне күтім жасап, нәзіктігін жоғалтпау керек деп айтқым келеді. Тағы бір нәрсе айтқым келеді. Мен жолдасым айтады, мен қалжыңдап айтады да,
адам екі нәрседен шатаспау керек деп. Мамандық таңдаудан, әйел алудан деп. Сонда өзі айтады, мен мамандық таңдаудан шатасып кеттім, но бірақ әйел таңдаудан шатаспаппын деп. Ол жағынан жолым болып Соған қарағанда жақсы жарымын деп қояйыншы. Жақсы, Әсем ханым, енді осы бүгінгі біздің әйел әлемі деп аталатын бағдарламаға өзіңіздің кішкене болса лебізіңізді айтып кетсеңіз. Әйел бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербетеді дейді. Әйел әлемі бағдарламасына мен әрқашанда жеміс тілеймін, табыс тілеймін. Негізгі қоғамымыздағы нәзік жандылардың мәселесін көтеріп, соларды қолдап жатқандарыңызға, бағалап жатқандарыңызға мың алғыс айтқым келеді. Ал қымбатты әйел қауымы, сіздерге өздеріңізді бағалауды, өздеріңізді ұмытпауларыңызды, өздеріңіздің нәзік жан екендеріңізді ұмытпауларыңызды айтқым келеді. Сіздер ешкімге ұқсамайтын, әрқайсыңыз бір ерекше жансыз. Іштеріңізде әрқайсыңыздың ішіңізде ерекше потенциал бар. Сондықтан өздеріңіздің ішкі нәзіктіктеріңізді, ішкі мықтылықтарыңызды әрқашан өз өмірлеріңізде пайдаланып, жақсы көріп, махаббаттарыңызды өздеріңізге, жақындарыңызға сыйлап, өмірлеріңіз сондай сәнді, мәнді, бағалы өмір сүру өз қолдарыңызда екендеріңізді ұмытпаңыздар деп айтқым келеді.